Қайырлы қадірменді көрермен, бүгін дүйсенбі, әдеттегідей эфирде ашық әңгіме бағдарламасы. Студиямыздың бүгін қонағы Алматы қаласы жер қатынастары басқармасының басшысы Қуанышбек Қалиұлы Қашқынбаев мырза. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіз. Құрметті көрермен, Қуаныш Қалиұлына қояр сауалдарыңыз болса, жер мәселесі төңірегінде хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі 134-0024 және 275-2048. Ал әріптесім Марат Садықов екеміз, сіздерге дәнекер болуға әзірміз. Марат. Спасибо, Назым. Добрый вечер. Вы смотрите в прямом эфире телеканала Алматы, программу «Напрямую». Сегодня вы сможете задать свои вопросы в прямом эфире руководителю управления земельных отношений Куанышбеку Қашқынбаеву. Добрый вечер. Добрый вечер, Марат. Вы наши телефоны, надеюсь, знаете, они есть на ваших экранах. 334-0024, 275-2048. По этим номерам можете к нам дозвониться и задать все интересующие вас вопросы, все, что касается земельных отношений нашего города. Назым. Енді алғашқы сұрағымызды біз шаһарымыздың аумағынан бастасақ өзгере бастады ғой. Облыстағы біраз жерлер қосылды. Сол аймақтар қалай игеріліп жатыр мысалға жан? Алмарасан, Алатау ауданына біраз қосылды. Қазіргі таңда Алматының көлемі 45100 гектар шаршы метр болып тұр. Соңғы президенттің жарлығымен 2011 жылы, 2012 жылы қаланың шекаралары біраз өзгертілген. 13000 гектар жер қалаға қосылған. Ол жерлер қазіргі кезде игерілгені. Мақсаты ол жерлерді біз қосқан кезде өзіміздің бір генпланға сәйкес қаланы дамыту үшін қосқан жерлер. Суменен қамтамасыз ету, қалаға кіретін жолдарды кеңейту мақсаттарында әлеуметтік объекттерді салу үшін. Сондықтан қазір айта кетсек, 2017 жылы біздің қаламызда, Алматы қаласында универсиада ойындары өтеді. Соған сәйкес біз Медеу ауданында біраз спорт объекттері салынады, мұз айдыны салынады. Сол 2012 жылы қалаға қосылған жерлерге қазіргі кезде біз ол жерлерді үкімет тарабына қайтарып 37-39 жер пайдаланушылардың жерлерін үкіметке қайтару жұмыстарын бітіріп, қазіргі кезде құрылыс басқармасыменен осы объекттер салу үшін, мұз айдыны, спорт объекттері салу үшін проекттері жасалуда. Жоғары да айта кеткенде, қаланың тау жағынан қосылған жерлер ол біздіге қаланың таза суменен қамтамасыз ететін 50% сол бізде сол жерлерден келеді. Сондықтан біз біраз жұмыстар істедік. Аумақтық жер инспекциямен бірге қосылып, Іле Алатау нацпарктың жұмысларымен келісіп біраз зерттеу жұмыстары істелді. Сол жерден жер бұзушылыққа жатқан жер пайдаланушылармен біраз жұмыстар істелінді. 118 объекттер тексеріліп, оның ішінде 57 заң бұзушылық табылды. Сол заң бұзушылық жер пайдаланушылармен жұмыс істелді. 5-6 жер пайдаланушылар өз дөрі заң бұзушылықты біліп, соның бәрін мойындап, оның бәрін келісімге келді демек. Келісім келді, иә. 39-сы келіспегендер сот арқылы сотқа берілді, соттың шешімдері шықты. Қазір ол жер пайдаланушыларменен департамент сот өкілдері арқылы жұмыс жалғасып жатыр. Сондықтан мәліметті қазіргі таңда біз сіздерге береміз. Рахмет, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрсек. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Сіз байланыстасыз. Екеумізде пенсионер, қолымызда бірінші топтағының өзек бала бар. 2009 жылдан бастап осы жер Алатау ауданы ақсы Айгерім ықшам ауданынан алдық. Содан бері міне жер біресе шығады, біресе шықпайды, біресе сөйлеп деп келеді. Бірақ лептен біз 9 метр бері қашықтықта отырмыз. Осы жерді
Байланыста болсаңыз? Я сұрақты біраз медицинаның өзінде. Сіз айтқан мәселені Алатау ауданындағы біздің жер қатынастар басқармасы осы 2007 жылдан бастап көп жұмыстар бітілді. Сол ана рұқсатсыз салынған үйлердің бәрін заңдастырылды. 5070-дей жер пайдаланушыларға құқықтары берілді. Қазіргі кезде сіз айтып отқан мәселеге айналсақ, ол мәселені бізге зерттеу жұмыстарын өткізу керек. Оған сізден бізге арызыңызды тапсырсаңыз, сол арызыңызға сәйкес ана проблема болып отқан жеріңіздің учаскесін, координаттарын берсеңіз, біз ол жерді зерттеп қала сәулет жана құрылыс басқармасын анықтамасын алып, сізге нақты жауабын береміз. Байланыс, қандай байланыс нөмірін? Байланыс нөмірі 300-06-07 телефонмен байланысуға болады. 300-06-07 байланыс нөміріне хабарласты дейсіз ғой. Рахмет, бізге хабарласқан тағы бір кезекті көрмеміз бар екен. Кеш жарық. Сәлем атысы ба, тыңдап отырмыз. Алло, сәлем атысы ба. Иә, сұрағыңыз қос. Менің мынандай сұрағым бар еді. Біз мына Қарасай ауданына қараймыз осыған дейін. Таусамалы, бұрынғы Каменка поселкісі. Иә, иә. Алматы облысы Қарасай ауданы Каменка поселкісі, қазір Таусамалы поселкісі. Біздің үй жайымыз, участкіміз, жеріміз осы жерде. Бірақ қазір бұл жерді сатайық десек, міне 2 ай болды, бізді Нотсон, Қарасай ауданының соны юстиция бөлімі бізге мемлекеттік регистрация тіркеу жасамайды. Олар айтады, өйткені сіздердің адрестеріңіз, жерлеріңіз қазір Алматы қаласына кіріп дейді. Енді бүкіл жұмысы сол Алматының қалалық юстиция департаментіне барып, қалалық сондардың біреуіне барып, қай ауданға кірдіңіз, соған барып жасауыңыз керек дейді. Енді қалаға барсақ, мына отырған қазіргі управлениенің мына жер қатынастары басқармасының басшысынан осы кісіден сізден бізге жауап келді ресми түрде. Сіздің жеріңіз кадастр нөмірі мынандай мынандай, біз Алматы қаласына кірген жоқ деп жауап келді. Ресми жауап. Сонда бізді қараңыз, жағдайымыз, біз Қарасай ауданынан бізді қабылдамайды, сендер бізден шығып кеттіңдер дейді, қала қаландыңдар дейді. Мына кісі, мына қазір экранда отырған бұл кісінің басқармасына бізге хат келді, бізге кірген жоқсыңдар дейді. Біз сонымен міне үшінші айға кетті, орысша айтқанда висне, мынау тұрмыз. Рахмет, сау болыңыз. Не ауданда жоқпыз, не қалада жоқпыз. Сұрағыңыз түсінікті, жалпы алдағы уақытта біз қала біздің басқармас менен бірге айналысып, сәулет құрылыс басқармасымен бірге біраз жұмыстар істелді. Қаланың аймағы қазір біраз шекаралар өзгеретін болып тұр. Ол жұмыстар қазір әлі біткен жоқ, сондықтан біраз жұмыс бітті енді. Қазіргі кезде үкімет тарапынан қаралып, президенттің администрацияға материалдар кетті. Президенттің жарлығы шыққаннан кейін ғана ол сіздің ауыл біздің қаланың шекарасына кіреді. Сол кезден бастап сіз біздің қалаға келіп, жер қатынастары басқармасы болсын, сәулет жана құрылыс басқармасы болсын, өз сұрақтарыңызға қоюға болады. Біз сізге сол президенттің жарлығы шыққаннан кейін, қалаға кіргеннен кейін заңды түрде сіздің құжаттарыңызды біз ауыстырып беріп, соның кейін біздегі юстиция басқармасы сізді қалаға тіркеуге алады. Қазіргі кезде сіздердің Қарасай ауданын соны юстиция басқармасы сізге отказ беруге құқығы жоқ. Қазіргі кезде сіздер Қарасай ауданына қарайсыңыздар, соны сіздердің документтерді, құжаттарыңызды қабылдау керек, юстиция тіркеу керек. Президент жарлығы шыққаннан кейін ғана сіздер қалаға өтесіңіздер. Шекара өзгерткеннен кейін қаланың өкілетті органдарына құжаттарыңызды тапсырсаңыз болады. Рахмет, демек ол мерзім әлі белгісіз ғой, қашан қалды? Ол мерзім енді мен ойлаймын, жақын уақытта, осы апрельде мен ойлаймын, сәуірде шешіліп қалады деп ойлаймыз. Рахмет, Марат. Қазбек Калиевич, вот сейчас вы обсуждали о том, что у людей возникают вопросы по присоединению каких-то районов города Алматы.
А какие районы или какие объекты ожидают в ближайшее время сноса у нас в городе? В принципе, по городу те объекты, которые подлежат сносу, первоочередная задача – это нашего управления, я считаю, проведение работы по соответствии с генеральным планом развития города Алматы. И, в принципе, мы, допустим, резервирование земель для, допустим, для строительства объектов универсиады, как в Алатауском районе, так и в Медеовском районе завершили. Сейчас идет администратором программ является управление дорог, и проводится изъятие по пробивке улицы Тулеби в восточном направлении, это от улицы Хаирбекова до восточной водной дороги. Также нами сейчас проводится мероприятие по изъятию, по оценке и подготовке к изъятию земель. Это вы прекрасно знаете, в районе Барахолки, это Северное кольцо, где сейчас идет большая работа в соответствии с генпланом и строительством транспортного коридора. Вы эти события, в принципе, они и в прессе, и в средствах массовой информации постоянно освещаются. Также управлением проводится работа по генеральному плану. Намечено строительство 4 больших развязок на территории города Алматы. И мы проводим сейчас подготовительные мероприятия по оценке объектов тех, которые попадут под изъятие. И еще хотелось бы сказать, что в Алатауском районе в соответствии с генпланом предусматривается строительство дороги от микрорайона Дархан до построенной уже городом Мамушулы. И там попадает под изъятие порядка более 100 землепользователей. И эту работу мы будем целенаправленно проводить. То есть это все идет в соответствии с генеральным планом развития города Алматы и что необходимо для, я считаю, для социально-экономического развития нашего города. Спасибо. У нас есть звонок от зрителя. Добрый вечер. Алло. Здравствуйте. Алло. Слушайте нас. Здравствуйте. Здравствуйте. Задавайте вопрос. Вот у нас земельный участок. Да. У нас земельный участок. Так. Толгарском районе. Крестьянское хозяйство. Крестьянское хозяйство. И вот, да, вот она вытрогала. У вас стало очень плохо слышно. Да. Как-нибудь поправьте, пожалуйста, связь. И вы нас, пожалуйста, слушайте по телефону, не по телевизору, иначе мы не сможем общаться. Нет, я хочу крестьянское хозяйство в Талгарском районе. Вас плохо слышно. Крестьянское хозяйство? У вас участки в Талгарском районе? Да, да. А что с ними? Крестьянское хозяйство. Что с ними надо сделать? Да. Ну, они будут продаваться или в аренду как-то. А вы хотите их продать или сдать в аренду? Да, да, продать. А вы пока на линии. Ну, а по данному вопросу я могу сказать, что если этот земельный участок по целевому назначению, как вы говорите, крестьянское хозяйство, оно принадлежит вам на праве частной собственности, то есть законодательно, вы ему имеете право и продать, и заложить, и обменять. Это ваше право, право частной собственности на земельный участок. Это никаких законодательных обременений нет. А если на правах аренды, то право аренды оно не продается, поэтому зависит от, еще от срока права аренды, на какой срок он с вами заключен. А так по продаже нет никаких законодательных ограничений. А в каких случаях нельзя продавать? Нельзя продавать земли сельхозназначения, если они... Я, в соответствии с земельным кодексом, право долгосрочной аренды, прежде чем провести отчуждение этого земельного участка, надо выкупить право аренды у государства, зарегистрировать его в управлении юстиции, а затем допускается совершение сделок в отношении такого земельного участка. А многие люди там задают такие вопросы, возникают, что они не могут продать свои дома, либо...